Күйеуім іссапармен қалаға кеткен. Үйде жалғызбын, үнсіз түн. Үстімдегі жеңіл жамылғымен мені де, ойымды да жалаңаштап тұрғандай. Тәнім соңы не боларын білсе де, біреудің ыстық құшағын аңсап тұрғанын сездім. Кенет есік сықыр етті. Кешір, терезең ашық тұр екен, жел кіріп кетер дедің бе? Деді бір таныс дауыс. Қайным. Иә, ауылдан келіп ағасының үйінде қонып жүреді. Мен тек көрпені жаба салайын дегенмін. Қолындағы көрпе тіземнен сырғып жоғары көтерілді. Сол сәтте ар ұятта тән де үнсіз қалды. Көрпе бойымды түгел жапты, бірақ иісі. Иә, сол иіс менің ішкі жан дүниемді қозғалтты. Ол иіс еркектің иісі еді. Күйеуімде жоқ бір ерекше иіс, тым жақыннан сезілді. Қатты тоңып кеткен шығарсың, деді ол, жай ғана. Дауысы жұмсақ еді, бірақ ішіндегі отты мен ғана сезіп тұрдым. Мен үндемедім. Ол тіземнің үстіне қолын қойды. Қолының салмағы емес, жылуы ішіме сеніп кеткендей. Шынымен де, сен жалғызсың. Мен көзімді жұмдым. Қолы жамылғының астына баяу сырғып кіріп кетті. Тілім үнсіз, тәнім оянған. Тек жүрек дүрсілімен тыныстың ауырлағаны естілді. Ол үстіме шыққанда мен бір сәтке қарсыласпақ болдым. Бірақ бәрі кеш еді. Ар ұят сол сәтте бір бұрышқа тығылып қалған еді. Ал тән үнсіз келісті. Таң атты, жастық сәл дымқыл, тер ме әлде көз жасы ма білмеймін. Жанымда ешкім жоқ, тек көрпе астында бөтен иістің ізі қалған. Күйеуімнің иісі емес, нағыз еркектің иісі. Кінәлі сезім бе, әлде аңсау ма, анықтай алмай жаттым. Кешегі түн ішімдегі жабық құлыпты ашып жіберді. Мен өзімді қор сезінген жоқпын. Қайта тұтаса елге айналғанда едім. Мойындағым келмейді, бірақ тәнім кешегі түнді қайта аңсап тұр. Жүрегім емес, тәнім сөйлеп кетті. Кешір мені, күйеуім. Сенде осы үнсіздік, осы от болмаған секілді. Кенет есік ашылды. Ас үй жақтан қайнымның даусы естілді. Шәй дайын, ұйықтап қалған жоқсың ба? Мен үндемедім, себебі даусынан бұрын оның иісі кіріп келіп жатқандай болды. Шәй үстінде үнсіздік үстем болды. Ол көзіме тура қарамады. Мен де. Бірақ арасындағы от сезіліп тұрды. Көйлегімнің ішінен өзімді бөтен, бірақ ерекше сезініп отырдым. Тәнім басқа біреудің ізін ұмытқысы келмейді. Түн тыныш өтті ме, деді ол ақырын. Даусындағы салмақ. Кеше мені құшақтаған қолың дауысы секілді шықты. Жаман емес, дедім, қысқа ғана. Қасық пен кесенің дыбысы ғана естіліп тұр. Ал ішімде құмарлық оты қайта тұтанып келе жатты. Ол орнымнан тұрып қасымнан өтіп бара жатып иығыма жеңіл тиіп кетті. Сол ғана еді. Менің бүкіл жан дүниемді қайта оятты. Ол менің тәнім емес, жанымның ең әлсіз тұсына тиіп кеткендей сезіп тұрдым. Кешегі түн кездейсоқ емес еді. Ал бүгін тәнім тағы да соны қалап тұр. Ар ұятта әлсіз екен, себебі екеуі де үнсіз. Сол күні күйеуім хабарласты. Ертең таңертең ғана қайтамын. Үнінде сағыныш жоқ, жай бір күнделікті дауыс. Ал менің ішімде дауыл. Кеше мені алғаш рет толық айыл сездірген адам дәл қазір төргі бөлмеде отыр. Кеш үй тыныш, жарықты өшіріп өз бөлмеме өттім. Төсекте жатсам да ойым басқа бөлмеде. Әр тынысым оны аңсау. Тәнімнің әр түйірі соны қалайды. Есіктің сырттан жай ғана тарс жапты, аяқ дыбысы тоқтады. Сосын жаймен есік ашылды. Үн жоқ. Тек дем, терең, ыстық. Ұйықтап қалдың ба? Жоқ, дедім сыбырлап. Ол жақындады. Жамылғаны көтеріп иығыма тиді. Сол сәтте ішімдегі барлық ар ұят, тыйым, ой, үнсіз күйге шегінді. Мен оны күттім. Тек тән емес, жанымда, әйелдігімде оны аңсады. Ол үстіме шықты. Екеуміз де сөйлемедік. Себебі тіл емес, құмарлық сөйлеп тұрды. Түн ұзаққа созылды. Әр жанасу кешегі емес, бүгінгі одан да батыл, одан да керемет өтті. Одан да аш көз еді. Мен ештеңе ойлағым келмеді. Тек сол сәт, сол иіс, сол еркек.
Таң атты. Бұл жолы мен жалғыз оянған жоқпын. Ол қасымда жатты. Жалаңаш иығы маған тиіп тұрды. Тынысы баяу, терең. Ұйықтап жатқанмен тәнінің жылуы маған қадалып тұрды. Басыма бір сұрақ келді. Бұл енді не? Кездейсоқтық па, әлде? Ол көзін ашты. Ұйқылы ояу көзіне қарадым. Еш өкініш жоқ, еш сұрақ та жоқ. Тек бір үнсіз мойындау бар секілді. Енді бәрі бұрынғыдай болмайды. Орнынан тұрды, үстіне футболкасын асығыс киді де маған қарады. Кешір, деді, жай ғана. Бірақ бұл кешірім мені емес өзін ақтау еді. Мен басымды изедім. Үнсіз. Ішімде бір ащы шындық шыңғырып тұрғандай болды. Мен өз күйеуімді саттым. Мен өзімді жоғалттым. Бірақ сол сәтте бір бөлек шындықта ішімнен күбірледі. Сен алғаш рет өзіңді әйел сезіндің. Күйеуім үйге таңертең келді. Әдеттегідей жымиып кірді. Құшақтап сүйді. Бірақ мен сол сәтте оның иісінен бөтен иісті іздеп кеттім. Қайным дастархан басында үнсіз отырды. Бұрынғыдай емес. Екеуміз де көз түйістірмедік. Бірақ ішімізде бір-бірінің барлық сырын біліп отырғандай сезілді. Күйеуім күліп сөйлеп отыр. Мен күліп отырмын. Ал жүрегім екі ортада тұншығып отыр. Кешкісін ол қайным кетем дейді. Қалада жұмыс тапқан екен. Інім кетем деді. Қалада жұмыс тапқан екен деді. Мен басымды изедім. Жауап бермедім. Ішімде бір шындық қимай жылап жатты. Бірақ тілім үнсіз. Сол күні кешке ол менің бөлмемнің есігін соңғы рет ашты. Кірмеді, тек үнсіз қарады. Көзінде мен саған ештеңеге уәде ете алмаймын. Бірақ мен сені шын қаладым деген үнсіз сөз тұрды. Мен де көзімнен жауап бердім. Мен де, бірақ өмір бойы біз қалағандай болмайды. Ол үнсіз бұрылып кетті. Ал мен сол сәттен бастап бір түннің құпиясын өмір бойы жүрек түкпіріне бекіттім. Себебі ар ұят үндемесе де жүрек ешқашан ұмытпайды. Әттең күйеуім қайным сияқты бола алғанда ғой. Кейде адам ақылмен емес, тәнмен өмір сүріп жатқанын кеш түсінеді. Сырттай бәрі бүтін. Үйім бар, күйеуім бар, бірақ бір нәрсе жетпейді. Жетіспейтін еркек. Күйеуім мені сүйеді, бірақ сүйіспеншілігі сабырлы, салқын. Мен әйел ретінде еркектің құшағында еріп кетуді аңсаймын. Ол міндетіндей ғана өтейді. Көзіме қарап не сезініп тұрғанымды түсінбейді. Ал қайным қараған жанарынан бастап құшағына дейін мені аңсау бар. Бір рет, бір-ақ рет сезіндім оны. Бірақ сол бір түн мені мүлде басқа әйелге айналдырып жіберді. Түнде күйеуімнің құшағында жатып қайнымды ойлау күнә екенін білемін. Бірақ ой тоқтамайды. Тәнім оның жанасуын, демінің ыстығын, сенімді еркектің аңсайды. Мен ажыраса алмаймын, күйеуімді қимаймын. Ол менің өткенім, бірақ қайным менің әйелдік болмысымда оятқан тыйымды қалауларым. Екеуінің ортасында тұрып қалдым. Арым мен аңсарымның арпалысында үнсіз ғана өртеніп келемін. Құрметті оқырман, өмірден алынған шынайы оқиғаларды тыңдағыңыз келсе, менің арнама тіркеліп, лайк, комментарий жазып қолдап кетіңіздер. Келесі кездескенше.